Сәлеметсіздер ме? Мен Орал қаласы Дінмұхамед Қонаев атындағы номері 44-ші мектеп гимназиясының информатика пәні мұғалімі Айдана Талғатқызы. Оқушылар, бүгінгі сабағымызды бастамас бұрын құндылыққа негізделген психологиялық ахуалымызды қалыптастырып алайық. Ендеше, мына жасанды интеллектісі бар бейнероликті көру арқылы, соңында шыққан сөз тіркестерін өз ойларыңызбен толықтыру арқылы бүгінгі сабағымызды бастаймыз. Ендеше, бейнероликті тамашалайық. Сәлеметсіздер ме, балалар? Сабағымызды бастамас бұрын көңіл күйімізді көтеріп, рухымызды арттырып алайық. Ол үшін сіздерге сөйлемді аяқта айдарын ұсынамын. Мына жерде бірнеше сөйлемнің басы берілген. Қалаған ұяшықты таңдап, сөйлемді өз ойларыңызбен жалғастырыңыздар. Сәттілік тілеймін. Ендеше, бірінші сыйлықты ашу арқылы сөз тіркесін жалғастырайық. Біз бір-бірімізді қолдаймыз, себебі жарайсыздар оқушылар, өте керемет. Келесі екінші сұрақты ашайын. Сабақта еңбектенсем. Жақсы, жарайсыздар. Сіздердің ойларыңыз біз үшін өте құнды. Келесі. Мен елімнің ертеңімін. Себебі өте керемет оқушылар. Енді соңғы сұраққа жауап берейік. Жаңашыл адам әрқашан. Жақсы. Өз ойларыңызды білдіргендеріңіз үшін көп-көп рахмет. Бір-бірімізді бағалау үшін келесі бейнероликті тамашалайық. Жарайсыңдар балалар. Жоғары деңгейде жауап бергендеріңіз үшін өздеріңізді шапалақтау арқылы мадақтап қолыңыздар. Ал кеттік, қол шапалақ сіздерден күтемін. Жарайсыздар оқушылар, бір-бірімізді шапалақтау арқылы бағалайық. Ал енді оқушылар, өткен сабақты еске түсіру мақсатында АИ мектеп карт кезет платформасындағы мына тапсырмаларды бірге орындайық. Бірінші сұрақ. Бұл қай бағдарлама? Дұрыс жауабын табу керек. Өте жақсы, жарайсыздар. Келесі екінші тапсырма. Бұл фигуралардың аудармасын табыңыз дейді. Яғни дұрыс жауабы. Жарайсыздар. Керемет. Келесі үшінші тапсырма. Бұл сурет қай бағдарламада салынған дейді. Тамаша. Келесі. Нақты және ойдан шығарылған объектінің үш өлшемді цифрлық бейнесі не деп аталады? Дұрыс жауабы. Жақсы, жарайсыздар. Келесі. Бұл батырманың атқаратын қызметі. Керемет. Келесі. Бұл суреттер неше өлшемді? Өте жақсы. Соңғы үш сұрақ қалған екен. 3D редакторды көрсет. Жарайсыздар. Келесі сұрақ. Суреттегі иттердің көзі, аузы қай әдіспен жасалған? Дұрыс жауабы. Жақсы, керемет. Соңғысы. Бұл сурет неше өлшемді? Жарайсыздар оқушылар. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбымен танысайық. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы 3D редакторы құралдары. Тақырыпқа сай оқу мақсаты 3D редакторының графикалық примитивтерді құруға арналған құралдарын пайдалану. Оқу мақсатына сәйкес, сабақтың мақсаты 3D редактор құралдарының сипаттамасын біледі, 3D редакторының құралдарын қолданады, және үшіншісі Paint графикалық редактор мен SketchUp программасындағы құралдардың қызметіндегі ұқсастықтар мен айырмашылықтарын анықтайды. Құндылыққа негізделген білім бойынша біздер бүгінгі сабағымызда екі құндылықты негізге алдық. Біріншісі бірлік және ынтымақ, және жасампаздық және жаңашылдық құндылықтары. Жаңа сабақты түсіну үшін оқушылар келесі бейнероликке назар аударыңыздар. Бүгінгі жаңа тақырыпты түсіндіретін мен жасанды интеллект көмекшілеріңіз. Тақырыптың атауы 3D редакторы құралдары.
Сабақта SketchUp Make'тің құралдарымен танысасыздар. Алдымен сіздерге сызу құралдарын қолдануды көрсетейін. Тіктөрт бұрыш, шеңбер, көк бұрыш сияқты объектілерді салуға болады. Одан кейін оны модификациялау құралдары арқылы жоғарыға созып, немесе кішірейтіп, жан-жағын айналдырып қарай аламыз. Салынған объектіні әртүрлі түстермен бояуға болады. Бұл бағдарламаның бір ерекшелігі объектіні қалаған материал түсімен бояуында. Бағдарламаның мүмкіншіліктері өте көп. Сіздерге сәттілік, алдағы уақытта SketchUp Make бағдарламасында жаңа туындылар жасап шығарыңыздар. Келесі оқушылар, тақырып бойынша топтық жұмысқа көшейік. Кім жылдам деп аталады тапсырма. Мына жерде 3D редактор құралдарын атауымен суреттерін сәйкестендіру қажетсіздер. Тапсырма бойынша дескриптор құрал саймандарды қызметімен сәйкестендіреді. Сіздерге тапсырмаға 5 минут уақыт беріледі. 5 минут өткеннен кейін сіздердің тапсырмаларыңыз аяқталады. Уақыт аяқталды балалар. Тапсырмаларыңызды тексеріп, бағалау парақтарыңызға балдарыңызды қойыңыздар. Бағалау парағымызды алып, топ басшыларының бағалауымен бағалау парағына 10 балдық жүйенің 4 балын қояйық. Келесі екінші тапсырма бізде жұптық жұмыс. Paint графикалық редакторы мен SketchUp программасындағы құралдардың қызметіндегі ұқсастықтар мен үш айырмашылықты анықта. Сіздерге қазір осы бойынша карталарды үйлестіремін, сол бойынша жұптық жұмыс орындайсыздар. Тапсырма бойынша дескриптор Paint графикалық редактор мен SketchUp программасындағы құралдардың қызметіндегі ұқсастықтар мен айырмашылықты анықтайды. Бағалау парағына 10 балдық жүйенің 4 балы беріледі. Сіздерге бұнда да 5 минут уақыт беріледі. Таймер аяқталғаннан кейін бір-біріміздің жұмыстарымызды тексереміз. Уақыт аяқталды балалар. Тапсырмаларыңызды тексеріп, бағалау парақтарыңызға балдарыңызды қойыңыздар. Келесі көршілерімізбен қағаздарымызды алмасып, бір-бірімізді тексерейік. Бағалау парағына 4 балды түсіреміз. Келесі бізде тапсырма, бұл үшінші тапсырма жеке жұмыс. 3D редактор құралдарын пайдаланып, SketchUp бағдарламасында баспалдақ моделін құрастыру. Яғни қазір сіздер компьютерге отырып, осы баспалдақ моделін құрастырасыздар. Бұл тапсырмаға сәйкес дескриптор SketchUp редакторды іске қосады. Тік төртбұрыш, сызық, сығу, созу, құйып бояу құралдарын пайдалану арқылы баспалдақ моделін құрастыра алады. Бұл жұмыс бойынша бағалау парағына 10 балдан 3 балдық жүйемен бағаланады. Бұл тапсырмаға 10 минут уақыт беріледі. Уақыт аяқталды балалар. Тапсырмаларыңызды тексеріп, бағалау парақтарыңызға балдарыңызды қойыңыздар. Жақсы оқушылар, тапсырмаларымызды аяқтап болсақ, онда бір-біріміздің жұмысымызды тексеру арқылы бағалау парағына 3 балдан түсіреміз.
Оқушылар, енді біздер бүгінгі сабақты қорытындылау үшін қалыптастырушы тапсырмаға өтеміз. Яғни, қазір АИ мектеп карт KZ платформасындағы 3D редактор құралдарын сәйкестендіреміз. Тапсырманы бірге орындайық. Мына жерде құралдардың суретімен атауы берілген, соларды сәйкестендіреміз. Так, бізде бұл құйып бояу, орын ауыстыру, таңдау батырмасы, созу және сығу. Бұл бізде тік төртбұрыш, өшіргіш және де бұру батырмасы. Жарайсыздар оқушылар, өте керемет, барлығына дұрыс жауап бердіңіздер. АИ мектеп карт KZ платформасындағы бағдаршам рефлексиясы арқылы бүгінгі сабақтағы көңіл күйлерімізді белгілейік. Бәріміз ортаға шығып, өзіміздің көңіл күйімізді білдірейік. Яғни, бағдаршам рефлексиясы арқылы өздеріңіздің көңіл күйлеріңізді бағалап болсаңыздар, енді біздер бүгінгі сабаққа кері байланысты жасайық. Сөйлемді аяқталмаған сөйлем деп аталады. Яғни, мына 5 сөйлем бойынша бүгінгі сабағымызда не қиын болды, қызықты болғаны қандай, мен үшін құнды ақпарат, мен болашақта қолданамын және мен үшін жаңалық деген сұрақтарға жауап берейік. Жақсы оқушылар, бүгінгі сабақ сіздерге ұнаса, қызықты болса, үйге тапсырманы жазып алыңыздар. 55-ші беттегі үй тапсырмасы және де бүгінгі тақырыпты оқу. Бүгінгі сабақ бойынша бағалау парағына түсірген балдарыңызбен бағалаймын. Осымен біздің сабағымыз аяқталды. Сау болыңыздар.